Алматы облысында таэквондодан жасөспірімдер арасында ашық біріншілік өтті. Оған еліміздің әр аймағынан 300-ден астам жас спортшы қатысты. Әлем кубогының иегері Асқар Шайкиев атындағы спорт клубының 15 жылдығына арналған жарысқа 12 команда келді. Ал әлемдік спортты намысымызды асқақтатып жүрген Қанат Ислам бастаған ел мақтаныштар мен қоғам қайраткерлері жастарға сәттілік тіледі. 7 мен 17 жас аралығындағы жасөспірімдер бірнеше салмақ бойынша бақ сынады. Жарыс соңында жеңімпаздар бағалы сыйлықтармен марапатталып республикалық халықаралық турнирлерге жолдама алды. Бүгін жарыс күшті өтіп жатыр. Мен негізі таэквондодан білмегенмін, не істейді, қалай тебеді дегендерді білмедім. Сөйтіп біздің мектепте 36-шы мектепте не істей бастады, үйрете бастады, дайындадым. Сол бірінші неміз тренеріміз Ернат ағай болған. Ернат ағай барлығына үйретті, мен мың алғыс айтамын. Мына турниріміз біздің 4-ші рет өтіп жатыр. Жалпы Алматы облысы бойынша, жалпы таэквондо олимпийский олимпиадаға кірген спорт болғандықтан қызығушылық өте керемет. Біздің Асқар Шайкиев атындағы таэквондо клубында қазір 500-дей спортшы бар. Құдайға шүкір, Аллаға. Қазір жұмыс жасап жатыр балдарымыз. Қазақстанда жүлдегер болып жатыр, Қазақстан чемпионы болып жатыр, халықаралық жарыстарда жеңімпаз болып жүр.